Мына аяқ салатын ванночка. Кәдімгі тазиктің орнына да соған су құйып жатырмыз. Осы ыстық суға енді бір қасық кәдімгі қарабұш саламыз. Қарабұш. Неге қарабұш? Себебі ол қыздырады. Адамның денесіндегі суды шығарғанға, денесінің қызғаны жақсы болады да. Ішіне қарабұшты салып жібердік. Енді мынау имбирдің ұнтағы. Имбир ол қарабұштан да ыстық нәрсе. Денедегі бүкіл тамырларын бәрін босатады. Әсіресе нерв тамырларына жақсы. Аяғы жаурап, мұздап, қысы жазы бойы жылынбай жүретіндер бар. Аяғында артрит, артрозна, тамырдың аяқта застойлар көбейіп кеткен, аяғын көтере алмайды, жүре алмайды, отыра алмайды, буындардың ауруы бар ғой. Осылардың барлығына осы процедураны жасаңыздар. Күнге кешке қарай. Мынау дайын болған біздің ыстық суымызға, ішінде имбирі бар, қарабұшы бар. Аяқты саламыз. Мына жерде өзінің несі бар, замогы бар. Сонымен мынаны тура осылай отырамыз 25 минут. Осылай отырған кезде, мына полиэтиленнен жасалған ғой, ешқандай ішіндегі ыстық суды 25 минут бойы суытпайды. Ыстық күйінше до конца отырасың, мына жақтың бәрінен терлейді. Сіздің мұрныңыз бітеліп, басыңыз ауырып, тұмауратып тұрсаңыз да, осы процедураны жасасаңыз, мұрныңыз ашылып, басыңыз шайдай ашылып, мына суыңыз кеткеннен кейін тұмауыңыз да қойып қалады. Бұл негізі 100 ауруға бір ем да. Өте мықты, өзіңіз күнде істей аласыз.